Аттарды көріп жарысқан, шабыт алған шабыстан қазақ деген еліміз. Сауыздығымен алысқан, айналма жолды тауысқан сәйгүліктер сайысына ерекше ден қоямыз. Бірақ жүлдеге тігілген джиппен миллиондарды ойлап, аузымен құс түс деген тұлпардың үстіндегі қарғадай баланың қауіпсіздігін қапы қалдырамыз. Жеңіл болсын деп жайдақ, жалаң аяқ, жалаң бас шабатын жеткіншектерге бірдеңе боп қалса, кім жауап береді? Сюжет көрейік. Жұмыртияқ өзінің өнерін көрсетіп келе жатыр. Ей, азамат! Талай додаларда оза шапқан жұмыртияқ иесіне 8 автокөлікпен талай миллион табыс әкелген сәйгүлік. Ағына оңайлықпен жығылмайтын арғымақты 8 жасар Хамза тізгіндеп түрлі сайыста үздік атанып жүр. 8 жасында машина аттым, содан көп миллиондаған да аттым, 8 машина аттым. Бір ходқа салып отырасың, қорқынышты емес. Аттан құлағында ешқай жарақаттан бір ауырмайды, атты ұстап аласың, қайтадан ілесің. Хамзаның әкесі де шабандоз болған екен. Қазір аузымен құс сүйтін жылқыны да тақымы темір шабандоз балаларды да даярлайды екен. Мысалы, тренерлер 30% алса, шабандоз 10% алады. Былтыр бір көлік сыйлады Хамзаға. 300 үйден мысалы 6 миллион теңге алды дегенде. Сондай бұл табысы жаман емес. 8 жастағы әр баланың қолынан келе бермейді деп ойлаймын. Бәйге экстремалды спорттың бірі. Талай сайыста түрлі жарақат алғандар да жоқ емес. Бірақ федерация басшысының айтуынша, ресми жарыстарда мұндай оқыс оқиғалар тіркелмеген екен. Ресми жарыстардың ешқайсында ондай болмаған. Мүмкін мен федерацияға келгелі болмаған деп айтқыңыз келген шығар. Болған. Халық ұмытқанымен біз ұмытпадық. Осыдан 10 жыл бұрын Ақмола облысы Санықтау ауданында 13 жастағы шабандоз мерт болып, енді бірі қос аяғынан жарақат алған еді. Ұлттық спорт түрлерінен жарысса 13 жасар Дәурен Смағұлов мерт болды. 10 шақырымдық бәйгеде қатты жылдамдықпен жүйткіген екі сәйгүлік соқтығысып үстінде отырған жас шабандоздар атпен бірге жерге құлаған. Бәйгеде де бәйге бар, мафиясы бір бөлек. Атың осса Шорманның мұстафалары тартып алады. Бермесең батыраштар атып алады. Ондайларды талай естігенбіз. Ал қазір ше? Тыйылды ма? Ондай жоқ, ол болған әңгімелер кешегі жаңағы анау аты жөндерін айтпай ақ қой, білесіз ғой, Алматы облысы басқасы бар, басқасы бар, жаңағы бір кісілердің айналасындағы кісілерден болған нәрселер тоқталды. Ол беталды әңгіме болуы мүмкін, бірақ ол ортаға шықпайды. Бұрынғыдай нағыз нәрсе жоқ. Ал шетелде шабандоздар кәмелет жасына толған кәсіби спортшылар, біздің елдегідей ойын баласы емес. Сосын олардың арнайы киімдері кез келген оқыс жағдайдан сақтап қалу мүмкіндігі жоғары. Жыл сайын ұлттық спортқа бөлініп жатқан қаражат аз емес. Бірақ сол қаржыдан ержүрек шабандоздарымызға қауіпсіз форма алып беруге дәрменсіз болғанымыз өкінішті ақ. Бұрынғы уақыттарда шабандоздардың жаңағы басына қауіпсіздік бас киімі киілмейтін болған, жаңағы сақтандыру құжаттары деген сияқты осылар талап етілмеген болса, қазіргі уақытта олар міндетті түрде талап етіледі. Балалардың салмағына да шектеу қойылып жатыр. Бәріңізде заң не дейді деп күтіп отырған шығарсыздар. Заңгердің айтуынша, заң мұндайға түбегейлі қарсы. Бірақ нақты қай бап баланың бәйге шабуына тосқауыл екенін айтпады. Соған қарағанда ол жоғау. Меніңше бұл өте қауіпті. Тіпті ер-тоқым болса да, бірақ та мысалы басында каска болмаса, үстінде жаңағыдай пластикалық немесе бір темір сауыттар болмаса, бұл өте қауіпті. Сол себепті бұл жерде біріншіден бұл заңсыз деп айтар едім, өйткені ол баланың денсаулығына қауіпті. Сонымен қазақтың қанына сіңген бұл спортта бала қауіпсіздігіне кім жауапты? Заң қабылдап нақты ереже бекітпейінше өзіңіз ғана. Қомақты қаражатпен сыйлыққа қызығып, оның болашағына балта шауып жүрмеңіз. Ертең ұлыңыз қандай да бір ауыр жарақат алса, азап шегетінде өзіңіз екеніңізді ұмытпаған жөн. Серік Дәрменұлы, Еуразия, 1-арнасы.